Нарықтағы вакциналар жыл сайын 3 миллиондай адамның өмірін құтқарады. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәлімдемесі. Қай заманда болмасын, адамзат екпенің арқасында ғана түрлі кеселдерді жеңе білген. Мәселен, әлемдегі ең алғашқы вакцина 18-ші ғасырда жасалып, миллиондаған жанды шешектен арашылап қалды. Ұтымды тәжірибе осылайша бүгінгі күнге дейін жетті. Осылай деген дінтанушы мамандар еліміздегі негізгі діндерде де адам өмірін қорғау басты парыз екенін айтады. Теолог мамандар антиваксерлердің діни ағымдарға сүйене отырып, вакцинаны қаралап жатқан негізсіз қауесеттеріне сенуге болмайды деген пікірде. Дінтанушылар зайырлы мемлекетімізде діни бірлестіктерде вакциналудың маңызын жақсы түсініп, насихаттап жүргенін айтады. Нақты ақпараттарға жүгіну керек, себебі біз білеміз, қымадығы да вакцинация мәселесін қолдайды, православтық шіркеуде вакцинация мәселесін қолдайды. Ал енді жаңағы айтып кеткен ашшылық ұсынатын кейбір діни ағымдардың өзінде вакцинацияны қолдап жатқандар бар. Алматыда екпе алған қарт кісілердің де қатары көбеюде. Мәселен, осы уақытқа дейін 60 жастан асқан 110 мыңдай тұрғын вакцина салдырған. Белсенді өмір салтын сергеткен 63 жастағы Наталья Григорьева да иммундау шарасынан өтті. Нахожусь на пенсии. Қазір зейнеттемін. Өзім болашақта ауырып қалмау үшін және айналамдағыларды қорғау мақсатымен екпе алу шешімін қабылдадым. Бүгін қытайлық Синофарм компаниясының вакцинасын салдырдым. Өзімді жақсы сезінем. Еске салсам, ертең бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес екі компонентті міндетті вакциналау мерзімі аяқталады. Осы ретте қоғам қайраткерлері де еш алаңсыз жұмыс істеп, індеттен қорғану үшін вакциналауға шақырады. Барлығымыздың да туысымыз, жақынымыз, маңайдағы бірге істеген адамдарымыздың барлығы ауырды, ол дүниелік боп кеткендер де қаншама. Сол үшін бүгінгі ғылымның, қазіргі дамып отырған ғылымның бірден бір айтары осы вакцина. Сондықтан вакцинаны салдыру осы індеттен құтылудың жолы деп ғалымдар айтып атыр. Менде қосыламын. Айта кетейін, республика бойынша толық вакциналаудан өткен отандастарымыздың саны 5 миллион 366 мыңға жуықтады. Бұл көрсеткіш бойынша Алматы қаласы бірінші орында тұр. Шаһарда 867 мыңнан аса тұрғын екпенің бірінші құрамдас бөлігін салдырған. Сымбат Ноғай, Сағындық Нарықов, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.